Тәуелсіздіктің төл құрдастары бұйыл 30 жаста. Егемен елмен бірге өсіп келе жатқан олардың мақсаты айқын, ойы, азат. Керсінше болуы мүмкін демес, өйткені 1991 жылы туған ел азаматтары бодандықтан бостандыққа аяқ басқан шақта өмір есігін ашты. Ал бүгінде олардың басым бөлігі ел үмітін арқалаған жастық шақтан бір кәсіпті дөңгелетіп отырған бизнесмен, болашақ жас ұрпаққа білім нәрін сусындатқан мұғалім әрі халықтың мұңын жеткізетін депутат атанып отыр. Тәуелсіздік алғалы алғашқы жылдары дүние есігін ашқандардың бірі Нұрсұлтан Балабиев. 30 жастағы кәсіпкер әрі қалалық мәслихаттың депутаты тәуелсіз елдің құрдасы болғанына мақтанады. Тұңғыш президент есіміне ғана емес, оның лидерлік қасиетіне ие азамат тәуелсіз елдің дамуына үлес қосудан шаршамаймын дейді. Нұрсұлтан Қайратұлы еңбек жолын 2012 жылы жеке кәсіпкерлікпен айналысудан бастаған. Ал 2013 жылы Самал Транзит жауапкершілігі шектеулі серіктестігі директоры болып тағайындалып, халықаралық Самал жолаушылар көлік бекетін дамыту жобасын жүзеге асырған еді. Ондағы көлік паркын жаңартып, жаңа бағытта күту залын іске асырған. Бүгінде тәуелсіздіктің құрдасы әлем бұты шұлық фабрикасын басқарып отыр. Осы Шымкент қаласында, сіз оңтүстік жерінде, осы 2015 жылда біз осы әлем сокс деген производствоны бастадық. Осы 2015 жылда осы телемост арқылы елбасымыз тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы осы заводты ашып берді. 2015 жылдан осы бүгінгі күнде Шымкент қаласында осы бүкіл Қазақстан елімізде әлем сокс деген нәскелерді шығаратын боламыз. Бүгінгі күнде біздің әлем фабрикасында 250 адамдай орналасқан жұмыспен осы күнде осы отандық өнімдер ретінде осы үлкен бағдарламамен осы жол картасымен осы сол кездегі тұңғыш президентіміз Нұр Отан партиясында бағдарламасында осы бүгінгі күнде және өзгерістер жол картасында әр азаматқа лайықты өмір ретінде осы отандық өнімдерді елімізді дамыту керекпіз. Отандықты көтеру керекпіз. Осы Шымкент қаласын өзіміздің самұрық қазынасын дамытып, осы еліміз бай болып, халқымыз бақытты болып ретінде осы Шымкент қаласында енді насочный фабрика әлем деген ашатын болдық. Өткенде осы Шымкент қаласы, Түркістан облысы, өзіміздің жеріміз енді мақтамен айналысқан ретінде осы Шымкент қаласында бұрынғы замандағы үлкен текстильный производстволар болған. Сол жағынан енді өзіміз ойланып, қарастырып, осы азаматтарға, өзіміздің елімізге жоқ нәрселерді шығаратын осы насочный фабрика бірі болды. Өткенде бізде 98%, даже бүгінгі күнде 100% ол бәрі импорттан келген, шетелден келген. Өткенде осы басқа елдерден, Ресейден, Қытайдан, Турциядан, Қырғызстан елдерден келген, өзіміз шығармайтын болғанбыз. Жас болса да бас болып жүрген Нұрсұлтан 2015 жылы Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы сауда үздігі 2015 республикалық байқауының ең үздік сауда орны номинациясының жеңімпазы атанған. Қаладағы арнаулы экономикалық аумақта орналасқан әлем бұты шұлық фабрикасын телекөпір арқылы тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың өзі ашқан дейді ол. Бір айда 1,5 миллион шұлық тоқып шығаратын зауытта 250-ден астам қызметкер бар. Тәуелсіздіктің құрдасы әрі қалалық мәслихаттың депутаты Нұрсұлтан өзінің фабрикасына жастарды жұмысқа шақырады.
осындай жұмыстармен айналысқаны, ертең Құдай қаласа мен сенетім, олар осы опытты жинап, өздері осы жолды алып кетіп, өздерін кәсіби бастайды. Осы носки болса, колготки болса, не болмаса да осымен кетеді. Өткенде осы 30 жылдық тәуелсіздік күнінде осы мемлекетіміз былай шыңғарғанда өте жас тәуелсіздігінде. Мен сенетім осы Құдай қаласа, Қазақстан 2050-де иншалла осы 30 мықты мемлекет арасымызда біз боламыз. Осы енді жас Шымкент қаласы жастар ретінде осы бізде Жас Отан деген Нұр Отан партиясының бар. Сол жастарды көбінесе оларды мен былай автобустарды алып жинатып, бүкіл 200 жастарды осы жерге алып келем өзім. Сіз үндістікке осы біздің Әлем фабрикасына, Люк Шуз деген өзімізді обувный фабриканы шығаратынбыз. Қасымызда Балтик Стиль деген каверный фабрикалар тұрып, оларға мен осы үстіп өзім көрсетем балдарға. Осы біз қалай бастадық, қалай стройка бастадық, қалай ақшаны алдық. Өткенде біз осы сол кездерде субсидирование жол картасымен, дорожная картамен осындай жұмыстарды бастадық. Өткенде ол тәуелсіздіктің құрдасы еліміздің кәсіпкерлік саласының дамуына ерекше үлесін қосып келеді. Былғарыдан қол жетімді бағадағы өнімді шығаруға бағытталған зауыттың да жұмысын 2 жыл бұрын бастап жүргізіп отыр. 2018 жылы Нұрсұлтан облысқа сіңірген еңбегі үшін медалімен, 2019 жылы болса Қазақстан Республикасының президентінің алғыс хатымен марапатталған. Ел тәуелсіздік алғанға 10 күн қалғанда, яғни 6 желтоқсан күні дүние есігін ашқан Нұрсұлтан тәуелсіздік құрдасы болу үлкен жауапкершілікті талап етеді деп отыр. Себебі ол жастарға үлгі болғысы келеді. Асан Балабиев ағасының ізінен кәсіпті дөңгелетуге бел буған. Қазір отбасылық өндірістік компанияны басқаруға кірісіп кеткен. Айтуынша ол туған ағасы Нұрсұлтанды үлгі тұтады. Оның бойындағы көшбасшылық қасиетін үйренуге тырысамын дейді ол. Ағасының тәуелсіздік құрдасы болып, егеменді елдің өркендеуіне үлес қосып жатқанын мақтанышпен қабылдайтындығын жеткізеді. Сөзінше Нұрсұлтан жыл басшысы номинациясында жеңіп алған, ал 2016 жылы сала көшбасшысы ұлттық бизнес рейтингінен көш бастаған. Азаттықтың құрдасы ой өрісі кем көшбасшылық, еңбекқорлық, жауаптылық және ұйымдастырушылық сапасы басым, әрі шет тілін жетік меңгерген азамат болуы керек. Дәл осындай қасиеттер менің ағамның бойынан табылады дейді Асан. Нұрсұлтаным, он очень сообразительный человек. Нұрсұлтан өте ақылды адам. Оның өндіріс саласында көптеген білімі бар. Менің үлгі тұтатын адамым Нұрсұлтан. Өмірде де кәсіпте де солай. Себебі ол кәсіпті менен бұрын бастаған. Дәл осы зауытта жұмыс істеген, барлығын түсінеді. Мен жақында компанияны басқаруды бастадым. Бір жыл бұрын өндіріске келдім. Оған дейін маған толығымен жаңа команданы құруға, басқаруға жол көрсетті. Менің ағам менің мақтанышым, қамқоршым барлық жағдайда. Қазіргі таңда бізге жаңа идеяларды айтып жүреді. Нұрсұлтан келер жылы өндіріске жаңа колготкиді қосуды айтқан. Енді бұл жобаны іске асырамыз. Нағыз тәуелсіздіктің құрдасы атына лайық, ел дамуына да үлесін қосып отыр. Мен ағаммен мақтанамын. Нұрсұлтан фабрикаға бояу цехы мен синтетика жіп шығаратын қосымша жабдықтарын да сатып алдым дейді. Бұл өнімнің өзіндік құнын төмендетіп, тауардың алуан түрін ұсынуға мүмкіндік береді. Бүгінде кәсіпкер шұлықты шетелге экспорттайтын мемлекет қатарын арттырған.
Жуырда қалалық мәслихат депутаты статусына ие болған тәуелсіздік құрдасы халықтың мұңын тыңдап, мәселесін шешуге әрдайым дайынмын деп отыр. Сөзінше ол Нұр Отан партиясының сайлауалды бағдарламасын орындауға бір қатар жұмысты бастап кеткен, ал түрлі сұраныспен келген қарашаның өтініші назардан тыс қалмайды дейді. Халық қалаулысы мойнына жүктелген жауапкершілікті жақсы сезінеді. Тәуелсіздік алған жылы өмір есігін ашқандар бүгінде бір қатар белестерді бағындырып үлгерді. Олардың қатарында спорт жұлдызы Данияр Елеусінов және де әнші Әли Оқапов та бар. Ал қаладағы нөмірі 130-шы мектепте математика пәнінен сабақ беретін Маржан Босынбекова біліктілігі жоғары үш тілді жетік меңгерген ұстаз. Тәуелсіздіктің құрдасы егеменді елдің болашақ ұрпағына білім нәрін сусындатып жүргеніне дән риза. Егеменді елдің құрдастары тәуелсіз Қазақстанның тарихы басталған тұста туғандарын мақтан тұтады. Олар мемлекетіміздің мерейін асыру жолында өздеріне жүктелетін жауапкершіліктің зор екенін жақсы түсінеді. Маржан Босынбекова білім саласында 9 жылдан бері еңбек етіп келеді. Қазір ол нөмірі 130-шы мектепте математика пәнінен сабақ беретін білікті ұстаз. Егемендіктің ерен алаңында дүниеге келген ол бүгінде бір шаңырақтың түтінін түтетіп, ұстаз деген ұлы есімді абыроймен атқарып жүр. Қазіргі таңда санатым педагог зерттеуші. 2012-2015 жылдар аралығында математика магистры атағын алдым, оқып, ол да оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде болды, Мұхтар Әуезов атындағы. Жалпы еңбек жолындағы жеткен жетістігім қазіргі санатта әртүрлі республикалық, халықаралық, қалалық жаңа деңгейде өзім жетістіктерім бар. Және де магистрмін, және педагог зерттеуші маман категориям бар. Тәуелсіз елімнің дамуына тамшыдай болса да үлес қоссам, одан асқан бақыт жоқ дейді математик. Сөзінше ол жаңартылған мазмұнда білім беру бойынша арнайы оқытудан өткен. Тәжірибелі маман үш тілді де жетік меңгерген. Тәуелсіз елде білім аламын деген жастарға барлық жағдай жасалғандығын айтады. Қазақстан Республикасы тәуелсіздік алған жылда дүниеге келгеніме өте қуаныштымын. Балаға деген бар жағдай жасалған, мысалы, бастапқыда оқушы болдық, одан кейін студент болдық, мысалы, шүкіршілік етемін, Аллаға шүкір, әйтеуір елбасымыздың, президентіміздің арқасында, осындай саясатының арқасында үлкен білім алуда балаға бар жағдай жасалған. Білім алу, мысалы, тегін, оған да шүкіршілік етемін. Өз білімді балаға бүкіл жол ашық негізінде. Өзім сол жолмен келе жатқаннан кейін, өзім басымнан өткеннен кейін оны айта жүремін жүрген жерімде де. Білімді еңбек етіп оқысаң, жаңа не дейді, білімді мыңды жығар дегендей, оқысаң барлық жолдар ашық, және де ешқандай кедергі жоқ, қайда болса да өз біліміңмен сен жетістіктерге бағындыра аласың, үлкен белестерді бағындыра аласың. Мысалы, грантта оқу дегенің өзі отбасыға әрбір ата-анамызға үлкен көмек болды, мысалға. Магистратураны да грантқа түсіп, ол да барлық емтихандарына сүрінбей өтіп, Аллаға шүкір, мен осы тәуелсіз Қазақстанда дүниеге келгеніме өте қуанамын. Және де сол жылдары келіп, осы нәрсемен бірге Қазақстан Республикасының тәуелсіздігімен бірге тәй-тәй басып, өзіміз бірге өмір сүріп келе жатқанымызға өте қуаныштымын, мақтан тұтып айта аламын деп. Ұстаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға демекші. Тәуелсіздік құрдасы Маржан түрлі байқауларда үздік мұғалім қатарынан көрінген, ал қазір шәкірттері республикалық олимпиадаларда топ жарып жүр.
мектеп ұжымы жас ұстаздың өз мамандығына деген сүйіспеншілігін ерекше бағалайтынын айтады. Біріншіден барлықтарыңызды келе жатқан Қазақстан Республикасының ең басты мейрамы еліміздің тәуелсіздігіміздің 30 жылдығы мерейтойымен шын жүректен құттықтаймын. Мен өте қуаныштымын мектебімізде тәуелсіздіктің құрдасы ретінде Маржан Қадыржанқызы бар екеніне. Маржан Қадыржанқызына келетін болсам, ол бізде 9 жылдан бері жалпы еңбек өтілі, бізде 4 жылдан бері жұмыс атқарады біздің мектепте. Өте сауатты, жауапкершілігі мол мамандардың бірі. Өзінің сабақтарында қазіргі заманауи технология бойынша сабақтарын өтеді. Деңгейлік бағдарламалар және жаңартылған бағдарлама бойынша сертификатталған мұғалім. Өзінің пәні бойынша біраз оқушыларын олимпиадаға дайындаған, ғылыми жобалар бойынша оқушылары орын алған, өте еңбекқор қыз деп айтуға болады. Жалпы мына ертеңгі келе жатқан біздің мейрамға қарсы мына елбасы медалі жобасына да оқушыларын дайындауда, Құдай қаласа, одан да орын алады деген сенімдеміз. Азаттықтың құрдасы ел тәуелсіздігінің 30 жылдығымен барша отандастарын құттықтап, білім саласының дамуына одан әрі еңбегін сіңіремін деп отыр. Қазақстан Республикасының азаматтарын, барша Шымкент қаласының азамат халқын барлықтарыңызды тәуелсіздік мерекесімен, оның ішінде тәуелсіздігіміздің 30 жылдығымен құттықтай, шын жүректен құттықтаймын. Құттықтай отырып барлық отбасыға амандық, денсаулық, бақыт, береке тілеймін. Шаңырақтарыңыздан тек қана қуаныш, той кетпесін. Қазағым тойға баймыз ғой біздің. Балаларымыз, шәкірттеріміз үлкен жетістіктерге жете берсін. Әрбір шаңырақтағы әр бала ата-анасының үмітін ақтар, ата-анасының күткен белесін бағындырар, салихалы ұрпақтан болсын деп айтты. Білім саласында жүрген Маржан сынды жас мамандар тәуелсіз елдің бүгінгі буынын тәрбиелеу жолында білімі мен білігін сарқа жұмсауға бел буған толқын. Бастысы, жастардың арманы асқақ, мақсаты айқын. Талай ғасырдан бері қазақ халқының бостандыққа ұмтылған асқақ арманы мен қайсар рухының жеңісі де жемісі де ол тәуелсіздік. Асыл арманның орындалғанына биыл 30 жыл. Тәуелсіздікпен бірге мемлекеттің экономикасы, мәдениеті мен әдебиеті, ғасырлар бойы ұмыт бола бастаған салт-дәстүрі, ділі мен діні қайта жаңғырды. Әлем елдерімен терезесі тең, керегесі кең елге айналды. Қай мемлекеттің болмасын ертеңі ол жастар. Бүгінде жаңашыл ойлайтын жігерлі жалынды жастардың қатары көбейді. Олар мемлекеттің болашағына зор үмітпен қарап, оның гүлденуіне білімі мен білігі, іскерлігі арқылы үлес қосып жатыр. Тәуелсіздік құрдасы атану мен үшін биік мәртебе. Тәуелсіз мемлекет атанып, жаңа өмірге қадам басқан Қазақстанмен бірге өсіп, шыңдалу үлкен сынақ деп ойлаймын. Бұл тәуелсіздіктің 30 жылдығы қарсаңында тілдескен кезекті тәуелсіздік құрдасының пікірі. Танымал жайдарманшы, спорт комментаторы Тағай Нұралиев қаладағы үздік тәуелсіз құрдастары байқауында арнайы номинацияны да жеңіп алған. Шымкент жастар құрамасы, оңтүстік Қазақстан облысы. Жүр қараде, жүсіп ақшыра деген шаншарда айырып жүрген кісі еді ғой. Қымбат достар, ешкім финалда 5-ші орын алам деп ойнамайды ағайын. Кеш жарық ұлттық арнаның көрермендері. Астана қаласы, маусымашар. Бұл фестиваль деген жалпы. Теге, қалай 5-ші орын? Мен әлі мазалап отырмын. Қош 5-ші орын деген несін үйретесің? Мүмкін емес қой. Қараш, өзің ойла. Өзің ойла. Түсінемін де, бір апта бұрын келістік. Сөйлестік, кім алса да Шымкенттің командасын біреу алсын дедік. Бірақ Сырдария. Енді жетісайдың өзі Шымкентский вариант істік біткен болып тұрған берді. Тағай Нұралиевті көпшілігі Шымкент жастар құрамасы командасының капитаны ретінде таныды.
танымал жайдарманшы, тәуелсіз елдің төл құрдасы. Егеменді елдің 30 жылдығында 30-ға толған тағай болашақта көп балалы әке атануды мақсат тұтқан. Сөзінше ол өзі көп балалы отбасыдан шыққан. Танымал жайдарманшы жанұясындағы 11 баланың ішіндегі 10-шы перзенті. Жуырда ғана тағайдың марапаттар қатары тағы да толықты. Егеменді ел құрдастары қатарынан үздік КВН ойыншысы атанған. Біріншіден тәуелсіздіктің құрдасы болу, сол жылы сұпатыс туылу, бұл ең бірінші үлкен бақыт, ең бірінші әдемі нәрсе. Өйткені 25 жылдығында болсын, 30 жылдығында оның мерейлі қай күнін атасақ та өз еркімізді. Мен соның құрдасымын, ең бірінші мен осы нәрседе мотивация аламын. Ал енді тәуелсіз елдегі жағдай менімше 100% менің көңілімнен, жастардың көңілінен шығады. Өйткені бұл тәуелсіздік деген біздің бейбіт өмір сүруге алған құқығымыз бұл. Сондықтан әрбір жас, әрбір тәуелсіз Қазақстанның тұрғыны ешқандай кінәрат таппай осы бір бақытты күннен шабыт алу керек деп ойлаймын. Шымкент жастар құрамасының капитаны Тағай Нұралиев футбол десе ішкен асын жерге қоятын жайдарманшы. Бүгінде ол футбол ойынның комментаторы болып та қызмет етеді. Жайдарманшы қалың көпшілікті жайдарлы әзілдерімен қуантып қана қоймай, футбол сүйер қауым үшін ойынды да жүргізеді. Студент кезде бастадым, 2018 жылы бастап алды. Ең алғаш рет университет қабырғасында жүріп, университетте факультетаралық жайдарманнан басталды. Соған үлкен сахнаға жолдама алдық. Содан кейін бірінші лига ойындары, одан кейін республикалық премьер лига, республикалық жоғары лига және жергілікті жайдарман ойындарының барлығына қатысып, 11 жыл уақытымды осы жайдарман сахнасына арнадым. Және толағай демей-ақ қойдым, бірақ бір адамға, бір командаға жететіндей жетістіктер бар. Жаңа сіз айтып өткен жақындағы жетістік, осыдан біраз күндер бұрын Шымкент қаласында суперкубок финал болды. Республика чемпионы мен Шымкент қаласының ең көп чемпионы, яғни мен осыған дейін 6 рет алғам. Екеуі бір-бірімен өзара жекпе-жек өткіздік, және ол жерде де жеңіп, сонымен Шымкент қаласындағы бірде-бір жайдарманшыға тиесілі емес, жалпы 7 дүркіндік чемпиондық атақ рекорд ол менде. Жайдарманшы, әрі тәуелсіздік құрдасы, әрбір әзілде қоғамдағы мәселені көтеруге тырысамыз дейді. Көрерменнің ыстық ықыласына бөленген КВН командасының бір қойылымын бірге тамашаласақ. Сәл кезеңге қарасай? Ренжімеңіз, кешігіп қалдым. Қазақсынау деймін. Бәсе, біліп ем. Құлдар, неге көңіл күйлерің жоқ? Біз құлымыз ғой. Сендер бүгінден бастап құлсыңдар. Енді мына киіммен әкім іздесек ешкім сенбейтін шығар. Соны айтамын, ең болмағанда су берсе болады ғой. Су? Елімізге басып кіресіңдер. Пирамидамызды қиратпақшы боласыңдар. Бізге қарсы шығасыңдар. Қандай су сендерге? Қандай су ішесіңдер? Қандай су? Қымыз. Қымыз? Айдаладағы Египетте қандай қымыз саған? Ей, мені мұхият тыңдаңдар. Сонда жаңадан бері кімді мұхият тыңдап тұрмыз? Тілмаш. Осың үшін ертең сұлтанның қабылдауында боласың. Египеттің атақты батыры, азанеттен шығартам мен сені. Сен менімен жүрш, екеуің зынданға. Ал досым, бауырым, зыңдаласым. Есімің кім болды? Есімді айтайын деп ең, оны кейін білесің. Ат бәрі келді. Танысқаныма қуаныштымын. Ана жерге барып жайғасайын мен. Мен үшін әр күн ұлы күн, Құдайға шүкір тірімін дейді. Сондықтан біздің әр күніміз қуаныш, әр күніміз шаттыққа толы, әр күніміз мереке. Бірақ енді соның ішінде таңдаулы, белгілі бір атауларымен өтетінде мерекелер бар. Сол мерекелердің барлығының өтуіне септігін тигізетін, сондай бейбіт мерекені көңілді өткізуге септігін тигізетін бұл ең үлкен мереке тәуелсіздік. Сондықтан осы бір тәуелсіздік мерекесімен, тәуелсіздік деген ұлы ұғыммен, тәуелсіздік деген ұлы түсінікпен, тәуелсіздік деген ұлы жетістік. Жаңада айтып өттім, бұл біздің жақсы өмір сүруге алған құқығымыз. Сондықтан мен осы сәтті пайдаланып, бүкіл Қазақстан халқын, тәуелсіз Қазақстанның тұрғындарын тәуелсіздік мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Бейбіт өмірдің тұрғындары аман болсын, тәуелсіздігіміз тұғырлы болғай, тәуелсіздіктің арқасында күліп ойнап, барлық жетістіктерге жетіп, әрбір сәбидің, әр үйден әрбір сәбидің үні шыға берсін деген біледі.
Жаңа Қазақстанның жаңашыл істеріне куә болған тәуелсіздік құрдастары түрлі салада жетістікке қол жеткізіп үлгерген. Елімізде жастарды қолдау мақсатында әр деңгейлі бағдарламалар жүзеге асырылуда. Тәуелсіз елімізде небәрі 30 жасқа келсе де даму жүйесі қарқынды. Дені сау және жан-жақты дамыған жастарды тәрбиелеу үшін спорттық және де демалыс инфрақұрылымдарының желісі кеңейтіліп, оған қол жетімділік артты. Егемен елдің мемлекеттік жастар саясаты жастарға еліміздің толыққанды азаматы болуға жақсы мүмкіндік беріп жатыр дейді тәуелсіздіктің құрдастары. Тәуелсіздіктің 30 жылдығында өркендеп келе жатқан мемлекеттің мерейін көтеріп, байрағын желбіретер тәуелсіз Қазақстанның құрдастары екені айқын. Сол себепті олар мұндай мәртебелі іске әрқашанда әзір екендігін айтады. Ильяс Икрамов егемендік алған жылы туылған азаттықтың құрдасының тағы біреуі. Сөзінше ол осыған дейін бастау бизнес жобасына қатысып, қайтарымсыз грантты жеңіп алған. Бүгінде жас кәсіпкер жауын құртын өсіріп, табысқа кенелгенін алға тартады. Менде өзімнің кәсіп бастауға деген, қандай кәсіп түрін бастау керек деген ой мені көп мазалап жүрді. Сол кезде 2019 жылы осы жастар ресурстық орталығына келіп, Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының осы жастарды, кәсіпкер жастарды қолдау мақсатында ұйымдастырылған жобасын осы жастар ресурстық орталығынан келіп, толыққанды мәлімет алдым. Сол бойынша ұлттық кәсіпкерлер палатасына бір айлық курстан өтіп, өзімнің Калифорниялық қызыл құрттарын өсіру жобасы бойынша сәтті қорғап шығып, 505 мың теңгелік гранттық жобаны ұтып алған болатын. Кез келген жан қызыға бермейтін ерекше шаруаны қолға алған кәсіпкер ауылдағы ағайын аса елей бермейтін шылаушын өсіріп, табысқа кенелгені қуантады. Ал жыбырлаған осы құртты сатып алушылар қатары күн сайын арта бастаған. Тіпті арнайы іздеп келіп тапсырыс беретіндер де баршылық екен. Табыстың кілті табандылықта екенін Ильяс Икрамов жақсы біледі. Өйткені әкесі еңбекке ерте баулыған, әрбір істі соңына жеткізіп, жемісін жегізіп үйреткен. Сондықтан ол кез келген бастаманы жүзеге асырмас бұрын жобаның берер пайдасын есептейді. 3 жыл бұрын қолға алған кәсібі екінің бірі қолға ала бермейтін, бірақ қарапайым жұмыс саналатын кәдімгі құрт өсіру еді. Баста 350 дана Калифорниялық құрттан бастаған жас кәсіпкер небәрі 6 айдың ішінде 210 мыңға жеткізген еді. Әрбір құрт 21 күн сайын көбейіп отырады. Шылаушанға таңертеңнен кешке дейін қараудың қажеті де жоқ, күтімді де қажет етпейді. Тек күнара 10 литр су сеуіп топырағына жапырақ, өсімді көкөністің қалдықтарын тастап отырсаңыз болғаны. Сонымен қоректеніп, топырақты биологиялық тыңайтқышқа айналдырып шығарады екен. Оны егістікке пайдалансаңыз, екі есе өнім береді дейді. Бүгінде ол жастар ресурстық орталығында өтетін шараның бірінде жібермей отырады. Маңызды мәліметтен хабардар болып, жаңа бастамаларды қолға алуды жоспарлаған. Сондықтан қала жастарына бұл мекеменің берері мол деп отыр. Тәуелсіздіктің құрдасы дәл осы салада алдағы уақытта өзге де жобаны іске асырмақшы. Бұл кәсіптің негізгі экологияға және де экономикалық өзінің пайдасы бар. Экологиялық пайдасына келетін болсақ, бізде мынау түрлі шөптер, қураған шөптер, жалпы күз айларында түсетін жапырақтарды бір жерге жинап өртеп жатады. Ол жапырақтарды біз өртеместен сол құрттарға беретін болсақ, құрттардан биогумус деп аталатын тыңайтқыш жасалынып шығарады. Тыңайтқыштың өсімдіктің өніміне 2-3 есеге дейін өнімділігін арттыруына өз септігін тигізеді. Біріншіден, қоқысқа тасталатын органикалық қалдықтардың аз болады. Екіншіден, тыңайтқыш жасайсыз. Үшіншіден, құрттың өзін де сатуға болады. Бұл құрттарды кім алады дейтін болсаңыз, мынау балық аулайтын кісілер бар ғой. Сол кісілер келіп осы құрттарды сатып алады.
Жаңа дербес Қазақстанмен бірге туылып, бірге өсу үлкен сынақ. Арманымызда тәуелсіздік құрдастарының сынақтан сүрінгендері, құлап қайта жүгіргендері де бар. Алға үмітпен қарап келе жатқан талай жас елімізбен бірге жасарып, өсіп келеді. Міндет ортақ, мүдде біреу, ол талайдың тезінен қаймықпаған халқымыздың татулығын сақтау, тәуелсіздігімізді баянды ету, ұлы ұлтты ұлықтау.